Сәлем қыздар, бүгін мен сіздерге банановый трайфлдың рецептімен бөліскім келеді. Өте жұмсақ, дәмі керемет болып шықты. Алдымен керек заттарымызды дайындап аламыз. 3 жұмыртқа, кішкентай болса 4 жұмыртқа қосуымызға болады. Енді шекерімізді қосып, жақсылап араластырамыз. Массамыз осындай көпірік тәріздес болады. Енді осыған сұйық май қосып, жақсылап араластырамыз. Енді қайнаған су қосып араластырамыз. Ұнымызға какао, шекер және қосқышты қосып араластырамыз. Ситыдан өткізіп, сұйық массамызбен қосамыз. Кішкене тұз себеміз. Енді пергамент қағазына құйып, қызып тұрған 180 градус пешке 15-20 минутта пісіріп аламыз. Енді кремін әзірлейміз. Сливке 33-35% аламыз, міндетті түрде. Салқын болу қажет, жақсылап шайқаймыз қоюланғанша. Аздап қоюланған кезде қант ұнтағын қосамыз және творожный сырымызды қосып шайқаймыз. Қатты шайқап жібермеу керек. Кішкене қоюланғанда қоямыз. Міне корждарымыз пісті. Енді трайфлымызды жинаймыз. Бірінші корждарымызды жақсылап үгітіп аламыз. Мен трайфлның ішіне банан қолдандым. Сіз өзіңіз үйіңізде бар кез келген жеміс, орех, я болмаса шоколад қолдансаңыз болады. Астына осылай корждарымызды төсеп, бетіне кремімізді жағып, я болмаса жаңағы шидектерімізді, орехтерімізді қосып жіберуге болады. Кремімізді жақсылап тегістейміз де морозильникке 15 минутқа салып қоямыз. Себебі қазір бетіне ыстық глазурь құйғанда еріп кетпеу керек. Шоколадты глазурьімізді дайындаймыз. 100 грамм шоколадқа сары маймен араластырамыз. Осылай құйып шығамыз да. Өзіңіз қалауыңызша сәндеп, холодильникке салып қоямыз. Менде осындай размерлі 5 трайфл шықты. Сіздер де жасап көріңіздер, өте оңай, дәмі деген керемет. Барлықтарыңызға ас болсын. Сездірмей қалай келдің қасыма тарып еді, бұл өмірде сенде жан негізі бар еді. Where are you, where are you, where? Сезімді